Одан 2000 жыл бұрын Иса пайғамбар жер бетінде өмір сүрді. Азиядағы шағын қалашық оның мекені болды. İsa Surapıl dağıldardı basıp ağıruları sağıqtırıp, jın perilerde qoğup şıqarıp, ölgendörde tiriltti. Onun ömür men təlimi ğasırlar boyu sansız adamların ömürlerin jañarttı. Şın mänisinde de İsa'nın adil jolumen jürgendör öz otbastarı men xalqına süyüspenchilik, tatuluk jäne jaña ümit akeldi. Kiyeli kitap jaratkan ye jalğız Quday dep üyretedi. Sonday onda Quday tağala özün adamzatka İsa arqılı paş etti dep de jazılgan. Енді сіздерді киелі кітаптағы қасиетті Інжілде берілген Исаның тарихын көруге шақырамыз. Қадірлі Теофил, сіздің сеніміңіздің негіздері жайлы нақты ақиқатты білуіңіз үшін біздегі болған оқиғаларды рет-ретімен баяндайын. Сезар Август Рим империясының билеушісі Ирод Иудеяның патшасы боп дәуірде тұрған кезде, Назарет қаласындағы бір қызға Құдай Жәбірәйіл періштені жіберіп еді. Ол қыздың есімі Мәриям болатын. Қорықпа, Мәриям. Саған Құдай рақымын түсірді. Бойыңа бала бітіп, ол табасың. Оның атын İsa деп қоясын. Қайтып олай болады. Жерге жақындаған жоқ қой. Сенің үстіңе киелі рух келіп, құдіретті Құдайдың күші саған көлеңкесін түсірер. Сондықтан да сен табатын киелі бала Құдайдың ұлы деп аталады. Сөйтіп Мәриям Елизаветке бармақшы болып жолға шықты. Ол да өзінің егде тартқан жасына қарамастан аяғы ауыр. Елизабет, Мәриям, сіңлім мен. Құдайдың мейірімі түскен жансың. Сенен туатын балаңа да мейірімі түскен. Өйткені сенің даусыңды естігенімде, құрсағымдағы балам қуанғаннан тыпырлап қоя берді. Жан дүнием Тәңірді ардақтап, рухым жалғыз құтқарушы Құдайыма қуанады. Бүгіннен бастап күллі ұрпақ мені Құдай жарылқаған деп атайды. Рим патшасы Августен! Әлінемін үйдейі өлкілеріндегі барлық тұрғындарға санақ жүргізу жөнінде қатан жарлық келді. Әр бір адам өзінің түп атасының мекенінде тіркелуге тиісті. Сонымен Мария мен күйеуі Жүсібек екеуі санаққа жазылуға үйдейіндегі Бетлехем қаласына келді. Бірақ Бетлехемнің орын таба алмаған олар ақыр бір мал қораны паналады. Бұл өлкені мекендейтін шопандар түнде жайбара қат қойларын бағып жатты. Кенет бір періште пайда болып, Құдайдың сәулелі салтанаты олардың төңірегіне нұрын төгіп жіберді. Осы түні Дәуіт патшаның қаласында сендердің құтқарушыларың дүниеге келді. Ол иеміз Мәсіх. Сол кезде шопандары қора ішіндегі жаңа туған нәрестені көреміз деп асығыс жеткен еді. Осылай олар құтқарушының дүниеге келгені туралы ізгі хабарды алғашқы таратушылар болды. Бір жетіден соң сәбиді түсінде тейті мезгіл жеткенде оған Иса деп ат қойды. Мария мен Жүсіп жаратқан иенің алдына апару үшін нәрестені Иерусалим қаласына алып келді. Ғибадатхана ішінде оларға Құдайды ерекше қастерлейтін қарт Шимон жолықты. Киелі рух оған Мәсіхті өз көзіңмен көрмей өлмейсің деп аян берген еді. Өзің берген уәдең бойынша мына құлыңды бұл дүниеден босатарсың Тәңірім. Өйткені мен құтқарушыңды өз көзіммен көрдім. Бұл Құдайдың өзі таңдаған нәрестесі. Екеуіңе де Құдай жар болсын.
Діни жөн жоралғы аяқ талысы мен олар Иерусалимнен шығып Назарет қаласына қайтып оралды. İsa 12 жасқа толғанда Жүсіп пен Мәриям оны құтқарылу мерамын мерекелеу үшін Иерусалимге ертіп әкелді. Мерамнан соң үйге қайтқан жолда бала бірге келе жатыр деп ойлаған, сөйтсе İsa Иерусалимде қалып қойыпты. Олар баланы іздеп қалаға қайта оралды, үшінші күн дегенде оны ғибадатханада дін басылармен сұхбаттасып отырған жерінен тауып алды. Мынандай қиын сұрақ қойып отырған бала кімдікі? Бұл Назареттен келген. Bizgermey osunda qalıp qoyibdi. Albırtlıq üçün keçirmisizlər. Barlığı da İsa'nın bergen uğumdı cavablarına qayran qaldı. Oğlum, bizge aytpay qalıp qoyğanın qalay. Äken ekeumiz zäremiz üşüp, izdemegen jerimiz şu. Nemenege men izdedindir? Äkemnin ismen aynalsuğa tiyes ekenini bilmeysizler mi? İsa olar men birge Nazaretke qaytıp geldi. Oyı da, boyı da tolsıp ösüp, Quday men pendelerge süykümdülügi kün sayın arta tüstü. Рим патшасы Тибериден билік құрғанына 15 жыл толғанда, Иудей өлкесінің Понтий Пилат билеп, Галилеяны иірет басқарып тұрғанда, Ханна мен Қайяфа басы діни қызметкер болған тұста, айдалада Жақияға Құдай аян беріп пайғамбарлық міндетін жүктеді. Жақия Иордан жағасында адамдарға күнәсі кешірілу үшін Құдай жолына түсуді уағыздады. Теріс жолдарыңнан қайтып суға шомылыңдар. Sonda Kuday jasagan künelerinde de şiredi. İşaya paygambardın mına sözleri kiyeli kitapta bar. Yemizge jol dayındandar dep aydalada ayğaylağan jarşının dağızı şıgadı. Yemin jüretin joldu tüzü ğıp salındar. Barsay salalar toltırılsın. Küllü tav tübü ataulı alası artılsın. Buralan kısık yollardın beri tüzötülüp, budur yerler tez arada tekiz teletim bolsun. Sonda Kuday'dın kutkaruğun bükül adamzat körede. Biz ne istiyomuz gerek? Biz sayın biz, jürür yolumuzda. Ey Ebjilan'ın urfaqtarı. Bizge ne istedip yürüz? Biz dayın biz, jürür yolumuzda, basta. Kimnin iki köylüğü bolsa, birin, Kimi jok müsafirge versin. Al kolunda. Nanı varı onu aş adam men bölüşsün. Ustaz. Biz salık jinep jüredik. Ne istewimiz gerek? Tiyisti mölşörden artık talap etpeñdir. Bizge ne akıl aytasız? Ne istewimiz gerek? Halkka zorluk jasamandar. Eşkimdi jala jaup tonamandar. Jalakıga kanagat tanındar. Sen bizge ayç. Nasıksın be? Men senderdi suğa şomıldıramın. Al menen kudrette bireu gele jatır. Onun kulu bop kebisin beruge de turmaymın. Ol senderdi kiyel ruhpen, jane otpen şomıldıradı. Bidaydı jelpip, dendi kauzunan ajıratkanday. Ol adamdardı ajıratıp alatın boladı. Ruh
көгершін бейнесінде Исаның иығына келіп қонды. Со кезде аспаннан «Сен менің сүйікті ұлымсың, мен саған ризамын» деген дауыс естілді. İsa 30 жасқа келгенде өзінің қасиетті қызметін бастады. Киелі рухқа әбден кенеліп, Ярданнан қайтқан соң, рух оны шөл далаға апарып, сол жерде 40 күн бойы шайтанға азғыртып сынақтан өткізді. 40 күн бойы ол нәр татқан жоқ. Сонда оған шайтан былай деді. Егер сен Құдайдың ұлы болсаң, мына тасқа нан бол деп айтшы. Кітапта жазылған ғой. Адам тек нанмен ғана емес, Құдайдың сөзімен өмір сүреді. Шайтан биік таудың басына алып шығып, қас қағымда жер жүзіндегі күллі мемлекетті көз алдына тоса қойды. Әлемдегі күллі мемлекеттің билігін саған берем. Өйткені олардың барлығы да менікі. Кімге берсем де өз еркім. Осының бәрі сенікі болады. Тек маған табынсаң бол. Киелі кітапта Құдай ене басы. Тек саған қызмет еттірінген. Сонан соң шайтан оны Иерусалим қаласына ертіп әкеліп, ғибадатхананың төбесіне шығарды. Егер сен Құдайдың ұлы болсаң, осы жерден төмен қарай секірші. Киелі кітапта былай деп жазылған. Құдай сені қорғау үшін өзінің періштелеріне бұйрық береді. Аяғыңды тасқа соғып алмауың үшін олар сені қолдарына көтеріп апарады. Киелі кітапта Құдай еңді еркін сып сынама делінген. İsa өзі өскен Назарет қаласына қайтып келді. Сәлемет па? Діни демалыс күні болатын İsa әдеттегідей мәжілісханаға барды. Ақсақалдар одан Ишая пайғамбардың жазбасынан оқып беруін өтінді. Жаратқан иенің рухы үстімде. Ол мені жарлыларға ізгі хабар айтуға тағайындады. Мені тұтқындардың босатылып, зағиптардың көретінін, езілгендерді құтқарып, Тәңір кешірім беретін мейірімділік жылын жариялауға жіберді. Иә, жақсы кеңес айтып тұр. Киелі кітаптағы осы сөздер бүгін орындалды. Кітаптағы орындалды дейді. Оны іске асыру тек құтқарушы Мәсіхтің ғана қолынан келеді. Оны қалай білуге болады? Маған дәрігер болсаң алдымен өзің демде деген мәтелді келтіріп, біз естіген Қапарнаумдағы кереметтеріңді осы атам екеніңді істедірсіздер. Шындығын айтам, көз елінде пайғамбардың қадірі жоқ.
Осы жерде айтып Иса өзін Құдай өз қалғын құтқаруға жіберген Мәсіхпін деп таныстырды. Бірақ бұл адамдар оны құтқарушы Мәсіх деп қабылдаған жоқ. Халық оны таудың тік жарынан лақтырып жібермек болды. Бірақ Иса жапырлаған тобырды қақ жарып өтті де өз жөніне кетті. Сөйтіп ол көл жағасындағы Қапарнауым қаласына қарай беттеді. Рим басқыншыларының бұрын соңды болып көрмеген аяусыз езгісіне ұшыраған халық құдірет иесі кеп зұлымдықтан тезірек құтқарса екен деп тіледі. Сәлеметсің бе? Сәлеметсіз, ұстаз. Қайығың мені көтере ме, Шимон? Әрине көтереді. Қой, бізді тастап кетпекші ме? Өтінемін. Кәрім болатын бірдің айтып кетші. Үйретші бізді. Бізді ауағыздан жүргізді. Құдайға сиынуға екі адам ғибадатханаға келді. Бірі парашыл, екіншісі салық жинаушы еді. Парашыл бөлек тұрып сиына бастады. Рахмет саған, я Құдай. Мен басқалар сияқты қарақшы, жәбірлеуші, неке адалдығын бұзушы емеспін. Мына салықшыдай күнәһар болмағаныма мың да бір шүкір. Аптасына екі күн ораза тұтам. Табысымның оннан бірін садақаға берем. Ал салықшы алыста тұрып, назарын көкке көтеруге батылданбай. О, Тәңірім, рахмет ете гөр. Мен күнәһармын деп жалбарынды. Шынын айтам, ғибадатханадан шыққан кезде парышшыл емес, салық жинаушы күнәдан тазарған еді. Құдай өзін жоғарылатқанды төмендетіп, өзін төмен тұтқанды жоғарылатады. Судың ортасына қарай тереңге жүзіп барайық. Достармен бірге сол жерге ау құр. О, ұстаз, біз мұнда түні бойы ауырып болып, түк ұстай алған жоқ. Сен айтып тұрған соң, тағы да ау салып көрейін. Шақып, Шоқан! Шақып, Шоқан! Жігітеді. Осыған қанағат. Қасымнан кет, ен. Мен күнәһар жанмын. Қорықпа. Енді адамдарды маған осылай жинайсың. Маған келіп сөзіме құлақ қойыңдар. Шынайы өмірге ие боласыңдар. Құдай мейірім көрсеткен кезде оған бет бұрып сыйыныңдар. Әділетсіздер теріс жолдарынан қайтып, арамзаларын еттерінен бас тартсын. Егер өкініп жаратқан еге келсе, ол шексіз кешіруге дайын. Осылай оның рахмына бөленіп, шат-шадыман өмір сүресіңдер. Әне келе жатыр, көрдің бе соның өзі? Иса, Иса, жалынам саған қызымды ажалдан құтқаршы. Рахмет егір, 12 жаңа толғанда өлгені жатыр, көмектесші, өтінем үйіме кірші. Жайыр, ақылға кел. Иса! Ұстаздың босқа мазасын алма. Қызым өліп қалды. Тек сенімің болсын.
Sonda kızın aman kaladı. Жыламаңдар. Ол өлген жоқ, жай ұйықтап жатыр. Қызым, тұра ғой. Tamak beriñdir. Bul turalı eş kimge de tiş jarmañdar. Osıdan keyin İsa qala qaqbası altında salıq jıynap turğan Matay Leo'nı joluqtırdı. Соңыма ер. İsa mine jat etpek bop tau basına çıktı. Ol tünü boyu sol yerde bolıp Kudayga sıyındı. Ertengisin özü tandağan 12 şakırtımen selemdesip, olardı elçiler dep atadı. Олар өзі Петр деп ат қойған Шимон. Оның інісі Әндір. Жақып. Жохан. Филипп. Bartalmay, Matay, Toma, Elbey oğlu Jakıp, Dinçil dep atalgan Şimon, Jakıp oğlu Yahuda, Және кейін Исаға опасыздық жасаған Яхуда Искариот. Жарлылар, бақыттысыңдар.
Құдай патшалығы сендердікі. Қазір ашыққандар бақыттысыңдар, тойынасыңдар. Қазір жылағандар бақыттысыңдар, сендер күлесіңдер. Адамдар сендерді маған бола жек көріп аластатып қараласа, өздеріңді бақыттымын деп санаңдар. Сол күні қатты қуанып шаттаныңдар. Көкте сендерді зор сый күтіп тұр. Олардың бабалары пайғамбарлар да солай жәбірлеген. Он алты. Он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма. Менде бары осы. Осында ақша деп тұрсың бәкін. Қазіргі байлар қасіретке қаласыңдар. Рахат ләзеттің дәмін толығымен таттыңдар. Бай болғысы келмейді. Нағыз ақымақтың өзі. Бүгін күлгендер қасіретке қаласыңдар. Сендер әлі еңіреп жылайсыңдар. Әркімнен мақтау естісеңдер қасіретке қаласыңдар. Олардың бабалары жалған пайғамбарлар да солай мақтаған. Бірақ тыңдап тұрған сендерге айтамын. Жауыңды да жақсы көр. Таспен атқанды аспен ат. Қарғайтындарға игілік тілеп сыйыныңдар. Егер бетіңнің бір жағынан ұрса, екінші жағын тағы тос. Ал біреу шапаныңды шешіп алса, көйлегіңді қоса бер. Сұраған мүсәпірге қайырым ет. Егер бір нәрсеңді тартып алса, қайтып оны талап етпе. Сендерге басқалар не жасасын десеңдер, оларға да солай етіңдер. Тек өзіңді жақсы көргенді ғана жақсы көрсең, қандай жарылқау алмақсың. Егер өзіңе жақсылық істегенге ғана жақсылық ететін болсаң, ол үшін қандай рақым күтпексің? Күнәһарлар да солай істейді ғой. Қолын қалай тигізеді оған? Қалай ғана онымен сөйлеседі екен? Жоқ. Жауларыңды жақсы көріңдер. Оларға қайырымдылық жасап, ештеңе дәметпестен қарыз беріңдер. Сонда құдіретті Құдайдың рухани баласы болып, зор сыйлыққа кенелесіңдер. Ол рахметі жоқтар мен жамандарға да мейірімді. Құдай әке қайырымды болғандай, сендер де қайырымды болыңдар. Құтқара көр бізді, Иса! Айыптамаңдар, сендерді айыпталмайсыңдар. Үкім айтпаңдар. Сендерге үкім шығарылмайды. Кешіріңдер. Сонда кешірілесіңдер. Баста бізді, Иса! Беріңдер. Сендерге де беріледі. Қандай мөлшермен берсеңдер, сондай мөлшермен жарылқанасыңдар. Соқырды соқыр жетелеп жүре ала ма? Екеуі де шұңқырға түсіп кетпей ме? Бауырыңның көзіндегі тікенді көрсең, өз көзіндегі бөренені неге байқамайсың? Баста бізді, ұстаз. Қолдай көр бізді, қожам. Сені тапқан ана қандай бақытты еді, қадірлі ұстаз. Құдай сөзін естіп орындаушылар одан да бақытты. Мына кісімен таныссам болғаны. Сонда бұл құтқарушы Мәсіх болғаны ма? Жаңағы парызшыл Исаны қонақ бол деп үйіне шақырды. Иса оның үйіне келіп төрге отырды. Қане балалар, барыңдар жетер. Естисіңдер ме? Кетіңдер. Осы қатын ішімізді алады. Солай ғой. Мынау маңда не қып жүр? Білмеймін. Не істеп жатыр?
Eğer ol şınımdan peygamber bolsa, bu ayırdın kim ekenin biler et. Kolun tiygizgende kına karakın sezi koyar et. Onun kim ekenin bilemin Şimon. Öylemin antında. Bir günü iki adam bir odan karız alıptı. Bir o 500, ikincisi 50 kumus akşa. Bırak olar borçlarını öde yalmay, karız beruşu iki önünde keşiripti. Kaysın köbürek jaksı köredi. Karızı köbü köbürek jaksı köredi de. Durus aytasın. Mına elge karış. Sen mağanı yüngü gelgende ayağımdı juvatın su da vermedin. Al bul ayağımdı köz jasmen juvdu da. Basın iyip şaşmen sürttü. Sen beni betinden de süymedin. Al ol bolsa şöpüldetip ayağımdı süydü. Sen kürmette basma may jaktadın. Al ol menin ayağıma is may jaktı. Sağan aytam. Mұның көрсеткен зор махаббат оның барлықынан тазарғандығын білдіреді. Кімнің азғана күнәсі кешірілсе, олар жақсы көреді. Күнәлерің кешірілді. Сенімің үшін құтқарылдың, аман есен қайт. Мен... Мен. Мұнан кейін Иса елді кезіп, Құдайдың патшалығы туралы ізгі хабарды насихаттаумен болды. Қасында 12 шәкіртімен бірнеше әйел еріп жүрді. Сол әйелдерді ол жындарынан арылтып жазған еді. Олар Магдалалық деп аталған Мариям, Ирод патшаның сарай қызметшісі Хузанының әйелі Жоқана мен Сузанна еді. Ал Ирод патша Жақия пайғамбарды зынданға салып қойды. Өйткені ол патшаны өз ағайынның әйелін алғаны үшін айыптап еді. Не жаңалық? Біз Найын қаласының қақпасына таяғанда, қарсы алдымыздан қаралы топ жолықты. Өлген адам жесір әйелдің жалғыз ол екен. Шерлі ананы көріп, Исаның жүрегі қасіретке толды. Ол табытқа қолын тигізіп, балақай тұр орнынан деді. Өлік тіріліп кетті. Иса оны жылап еңіреген анасына табыс етті. Сендер оған барып, келетін құтқарушымыз Мәсіх сенсің бе? Әлде басқа біреуді күтейік бе деп сұраңдар. Ұстаз, бізді біліп келіндер деп Жақия жіберді. Біз күткен құтқарушымыз сізсіз бе? Әлде басқа біреу келе ме? Жақияға барып не көріп естігенің дайды. Зағиптардың көз ашылды, сал болғандар жүретін болды. Маған сенгендердің бәрі бақытты. Мені жоғары көтерші. Кел, иығыма шық. Енді көрдің бе? Иә, көрдім Исаны. Бір диқан тұқым себуге шықты. Тұқым шашқан кезде дәрінің кейбіреуі жол бойына түсіп, тапталып қалды. Оны құстар шоқып жеп қойды. Біраз дән тастаққа түсті, сәл тамыр жайған соң, әрі қарай өсуге ылғал жетпей, мүлдем қурап қалды. Кейбір дән тікеннің арасына түсіп, көктей бастаған кезде қалың тікенді өсірмей тастады. Бірақ құнарлы жерге түскендері жайқалып өсіп, көп дүйін салды. Әр сабақтан жүзден шықты. Ұстаз, неліктен халыққа астарлап қана тәлім бересіз?
Kuday öz patçalığı jaylı sırlardı bilüge sendirge mümkündük bergen. Başkalarga olar tek astırlap aytılat. Sonundan olar karap tırsa da körmeyd, estip tırsa da ıqbayd. Әңгіменің мәнісі мынандай. Дән дегеніміз Құдай сөзі. Жол бойына түскені Құдай сөзін естігендер. Ал олар сенімі ұялап, күнәден арылмасын деп, шайтан жүректерінен Құдай сөзін алып кетеді. Ал тастағы жерге түскен дән дегеніміз Құдай сөзіне қабыл алғандар. Бірақ тамырлары жоқ. Сенімдері ұзаққа бармайды. Бастарына іс түсіп сыналар сәтте тайқып шыға келеді. Қалың тікен арасына түскен дән дегеніміз олар Құдай сөзіне естігенмен, күнделікті тіршіліктің қарекеті оны мүлдем тұншықтырып тастайды. Демек одан өнім де болмайды. Ал құнарлы жерге түскен дән Ол Құдай сөзін естіп, ізгі таза көңілдеріне сақтағандар, олар шыдамдылықпен өнім береді. Ешкімді шамды жаққан соң үстін жауып, не оны бір жерге жасырмайды. Үйге кіргендерге жарық болсын деп, оны шам қойғыштың үстіне қояды. Демек, мәлім болмайтын ешбір сыр, жария болмайтын еш құпия жоқ. Сондықтан қалай тыңдағандарыңа көңіл бөліңдер. Кімде сенім бар болса, сол көбірек алады. Ал кімде жоқ болса, одан өзімде бар дегенде тартып алынады. Ұстаз, сені сыртта анаң мен бауырларың күтіп тұр. Жолыққысы келеді. Кім Құдай сөзін орындаса, сол менің анам мен бауырым. Бір күні Иса шәкірттерімен бірге қайықта жүзіп келе жатып оларға, «Кәні көлдің арғы бетіне жүзіп өтейік» деді. Қайық жүзіп келе жатқанда Иса ұйықтап қалды. Сенімдерің қайда? Олар Галилеяның қарсы бетіндегі Ғадара өлкесіне келіп жетті. Құдайдың ұлы, менде нең бар? Өтінем, жанымды қинамашы. Атың кім сенің? Үлкен топ, бізді шыңырау, қапасқа қумашы. Өтінем сенен, одан да.
Şoşkanın ortasına jiber. Qayırmet. Hey! Haydi! Topla! Topla! Söyüp şındar adamdan çıkıp haydi! Şoşkaların içine girdi. Кетиңдер бул жерден. Эй, арбаушы балгер, тарамды батыр. Бәриңдер кетиңдер. Кетиңдер гәне. Жоғалыңдар. Сен қайда барсаң, мен де сонда барам. Сені мен бірге жүрейінші. Үйіңе қайт. Құдай саған не істегенін айтып бер. Шәкірттері бұл жерден аттанып Бетсайданың маңындағы оңаша бір жерге кетті. Бірақ халық оны біліп шұбырып соңынан ерді. Шақта Шимон Петр былай деді. Ұстаз, мына халықты таратып жібер. Күн батпай ерте шарықта маңайдағы қыстақтарға барып өздеріне жатар орын мен тамақ тауып алсын. Құлазыған далада тұрмыз ғой. Сендер қайта тамақты оларға беріңдер. Бар болғаны бес күлше мен екі ақ балық. Ол кімге жетеді? Жердің нәрі осынанды бізге бұйыртып отырған әлемнің әміршісі, құдіреті күшті Құдай. Саған мың да бір алғысымызды айтамыз. Ағыз керемет. Халық мені кім дейді? Жұрттың көбі Жақия пайғамбар деп есептейді. Біреулер сені Ілияс пайғамбар дейді. Ал үшіншілер сені бұрынғы пайғамбарлардың бірі екен қайта тіріліп жерге оралыпты дейді. Ал өздерің кім дейсіңдер? Құдай жіберген құтқарушысың. Бұл туралы ешкімге айтпаңдар. Құтқарушы мен болсам да өз халқымнан азап шегіп, өлтірілемін. Бірақ үшінші күні қайта тірілемін.
Al, kim menimen birge jürüt? Мен саған еремін, ұстаз. Тек әуелі үй ішіммен қоштасып шығайын, рұқсат етіңіз. Артына қарай берген соқашыдай жалтақ адамнан Құдай патшалығына пайда жоқ. Жолымды қуғысы келген әркім өз мүддесінен бас тартуға тиіс. Тіпті айқышта қиналуға дайын боп маған ерсін. Кім жанымды сақтаймын десе, оны мәңгі жоғалтады. Ал кім маған бола жанын қиса, оны мәңгі сақтайды. Адам әлемде емден өз өмірін жойса, бұдан оған не пайда? Кім менің өзіммен сөзімді танудан бас тартса, мен де әкемнің ұлы салтанатымен көктен түскенімде сол кісіні танудан бас тартамын. Шын айтамын, осында тұрғандардың біразы Құдай патшалығын көрмей өлмейді. Содан кейін Иса өзімен бірге Жохан, Жақы, Петр үшеуін ертіп алды да Құдайға сыйыну үшін тау басына шықты. Ол дұға етіп тұрғанда түсі өзгеріп үстіндегі киімі жалтырап әппақ болып кетті. Кенет Мұса пайғамбар мен Ілияс пайғамбар салтанатты ұлылықпен көрініп, Исаның таяу уақытта Иерусалимде құрбан болатыны туралы сөйлесті. Сен Құдайдың өзіңе жүктеген міндетін орындайсың. Сен Иерусалимде өлесің. Таудан түскен кезде Петр Исаға былай деді. Ұстаз, бұл жерге келгеніміз жақсы болды. Осында шүкірге құрайық. Біреуін саған... Петр осын айтып тұрғанда бір бұл төніп келіп оларға көлеңкесін түсірді. Шәкірттердің зәресі ұшып кетті. Бұл тарасынан бұл менің ұлым, таңдаулым, оны тыңдаңдар деген дауыс шықты. Балама көмектесші. Жалынамын. Сәні көрдіңде жан дегенде жалғысы бет. Шәкірттерге көмектестіп жалбардым едім. Оларды қолдарынан келмеді. Әй, сен бейтін азғын ұрпақ. Қашанға дейін сендермен бірге болып шыдаймын. Әкел ұлымды.
Жахия шәкірттеріне үйреткендей бізге де тәңірге сиынуды үйретіңіз. Құдайға былай сиыныңдар. Көктегі әкеміз, киелі есімін қастерленсін. Патшалығын келсін. Көкте болғанда жерде де еркін орындалсын. Бізге күнделікті нанымызды бере көр. Өзімізге кінә жасағандарды кешіргендіктен, біздің күнәларымызды да кешіре көр. Бізді теріс жолға түсірмей, жамандықтан сақтай көр. Әумин. Сұраңдар, Құдай сендерге береді. Іздеңдер, табасыңдар. Есік қағыңдар, сонда сендерге ашылады. Себебі сұраған әргім алады. Іздегендер табады. Есігін қаққан әргімге Құдай оны ашады. Алдына келіп балық сұраған баласына қай әке жылан береді. Не жұмыртқа тілегенге шаян береді. Соны мен сендер жаман болған мен. Балаларыңа жақсылықты жасай білсеңдер. Көктегі әке өзінен сұрағандарға сөзсіз киелі рухын беретіні анық. Сондықтан сендерге айтамын. Не ішіп, не киеміз деп қам жеп абыржымаңдар. Өмір тамақтан, дене киімнен артық қой. Ана қарғаларға қараңдаршы. Егін екпейді, ормайды, азық сақтайтын ешқандай қоймасыз да, қамбасыз да жоқ. Бірақ бәрібір Құдай оларды асырайды. Сендер қарғадан әлді қайда артық емессіңдер ме? Қамжы бабыр жуарқылы, кім бойын бір қарыс өсіралады? Егер сондай кішкенес қолдарынан келмесе, басқаға өріп ап қайтасыңдар? Мұна сарғалда күлін алайық, қалай өсіп тұрғанын қараңдаршы. Олар еңбек етпейді, жеп ерімейді. Тіпті Сүлеймен патшаның өзі дәл мұндай сән салтанатпен киінбеген болатын. Егер Құдай бүгін өсіп тұрған мен ертең солып қалатын шөптің өзін осылай киіндіргенде, сендерді киімсіз қалдырады дейсіңдер ме? Әй, сені маздар, ай. Сеніміміз қайтсек артады. Егер тарыдай ғана сенімдерің болса, мына ағашқа өзіңді өзің тамырыңмен қоса жұлып алда теңіздің ортасына апарып отырғыздар едіңдер, ағаш оған көнер еді. Адамдарды азғыратын жайттар сөзсіз туады. Бірақ олар кім арқылы туса соған қасіреді. Оның мынадай кішкенелердің біреуін азғырғанын шам мойнына тас байланып, теңізге тас салғаны өзіне жақсырақ болар еді. Құдай патшалығы неге ұқсайды? Ол былай. Бір адам титтей қыша дәнін бақшасына екті делік. Дән өсіп құстар ұя салатындай жайқалған ағаш болып жетіледі. Не деп тұр мынау, айтқанын түсінбедім. Сен неге қайдағы бір салық жинайтын күнәлі адамдармен бірге тамақ ішіп отырсың? Дәрігерге ден саулар емес, аурулар ғана зәру. Мен мұнда күнәсіздерді емес, күнәһарларды тәубаға шақыруға келдім. Бізге Құдай патшалығы туралы айтшы, онда тағы да не бар? Әй, азғантай топ, қорықпа. Құдай сендерге өз патшалығын тапсыруға ризалық еткен. Мал мүліктеріңді сатып кедейлерге қайыр беріңдер. Осылай тозбайтын қалта жасап, ешқашан таусылмайтын байлықты көкті жинаңдар. Сонда оған ұры жақындамайды. Күйе түсіп жемейді. Байлықтарын қайда болса жүректеріңде сонда... Әй, мүсәпір, енді ауырыңнан құтыласың.
емес қой. Ана ер жазып кет. Қанша, нет, кел қанша. Құдайым ай, құдайым ай. Ол сені шын болып еді. Құдай жар болсын өзіңе. Сендерге жұмыс істеуге берілген 6 күн бар. Жазылу үшін сол күндердің бірінде келіңдер. Тек діни демалыс күні келмеңдер. Әй, екі жүзділер. Сендер демалыс күні есектерің мен өгіздерінің байлауын шешіп суғаруға апарасыңдар ғой. Ыбырайымның 18 жыл бойы шайтан байлап келген мына ұрпағын сол бұғаудан демалыс күні босатуға болмай ма? Ustaz, mängilik ömürde muray etuu üşin ne isteuim kerek? Nege men izgi deysin? Daydan baska eşkim de izgi emes. Onun ösiyetlerin bilesin goy. Neke adaldığın buzba, kisi öldürme, urluk isteme, ötirik aytpa. Atanañdı sıyla. Bul parızdıñ bärin jastayımdan buljıtpay orındap kelem. Sağan tağı da bir nerse jetispeyt. Dünya mülkiñdi satıp akşasın müsapirlerge ölöstürip ber. Sonda baylığın kökte bolat. Sosun yenin sonundan er. Biz sevdegerimiz, bay adamız. Baylardan Kuday patşalığına kırığı kanday gıyan. Bay ikisinin Kuday patşalığına kırığından göre, inenin gözünden tüyenin ötü oğay. Sonda kim kutkarlalı? Adamın kolundan gelmegen nerse Kuday'dan kolundan geled. Al Kuday'dan patşalığa kayda bulat. Құдай патшалығының келетіні алдын ала білінбейді. Оны мен анда, не әне анда деуге болмайды. Құдай патшалығы жан дүниелерінде. Мені бір күн болса да көрсек деп аңсайтын уақыттарың келеді, бірақ сол кезде мені көрмейсіңдер. Найзағай жарқытып бүкіл аспанды жарқыратып жібергенде менің билеуші ретінде көктен түсуімде аяқ астынан және айқын болады. Бірақ алдымен көп қарсылық пен ауыр азап көруге дейсің. Тәуреттің бір нүктесінің жоғалғаннан гөрі аспан мен жердің жойылып кетуі оп-оңай. Көптеген пайғамбарлар мен патшалар сендер көріп жүргенді көргілер келгенмен көре алмады. Сендер естіген хабарды ести алмады. Біз не істеуіміз керек? Тәуратта не жазылған? Онда не оқып жүрсің? Құдай еңді шын жүректен, бүкіл жан дүниеңмен, бар күшіңмен, ақыл ойыңмен сүй. Және өзіңді қалай сүйсең, маңайында кісіні де солай сүй. Дұрыс айттың, осылай істесең мәңгі өмір сүресің. Маңайымдағы кісі кім? Ана жасаулы емес. Ал римдік патшашы. Бір адам жолаушылап Иерусалимнен Иерихонға беттепті. Жолда қарақшылар жаралап, киімі сыпырып алыпты да шалажансар күйінде тастап кетіпті. Сол жолымен келе жатқан бір діни қызметкер әлгі адамды көреді де жанынан өтіп жүре береді. Дәл солай ғибадатхана қызметшісі де сол жолымен келе жатады. Жаралы адамға бір қарап, ол да тоқтамай өте шығады. Ал самариялық бір жолаушы әлгі адамның жанына келіп, сорлы бейбақты қатты аяп кетеді. Самариялық жолаушы оның жарасын таңып, есегіне мінгізіп, мейманханаға алып келеді, түні бойы күтіп бағады. Кетерінде ауруға бас көз боп қамқорлық жаса деп, мейманхана қожайынына 2 күн істенге береді. Қайтып келген соң барлық шығының төлеймін дейді. Ал енді осы тоналған бейбаққа жаңағы шуының қайсы маңайындағы кісі болды? Жақсылық көрсеткені жақсылық. Дәл осылай істейтін болыңдар. Балалардың маған келуіне жол беріп кедергі жасамаңдар. Құдай патшалығы осылардікі. Сендерге шынын айтайын. Кім Құдай патшалығын бала сияқты қабылдамаса, оған кіре алмайды. Кім осындай сәбиді менің атымнан қабылдаса, соның мені де қабыл алғаны.
Al meni kabuldasa demek meni jibirgen akemdi kabul alganı. Ötken aralarındağı en kişi, en oluların... Mazerettik ise jargını canından ötük etti. Маған айтар не тілегің бар? Жарық дүниені бір көрсем. Тілегің болсын. Сенімің арқылы құтқарылдың. О, қаша. Көріп тұрмын. Көріп тұрмын. Сонымен Иса Иерусалимді бет қалып сапарға шықты. Жол бойы қайда барса да халық оны үймелеп қоршап алды. Күнәдан тазарудың жолын көрсет, Құдай патшалығының сырын аша түсші деп жалбарынды. Құдіреті күшті ұстаз, құтқара көр мені. Ақиқат жолды көрсетші қожа. Қарсы алған жұрт Исаны өздеріне әрі ұстаз әрі әмірші деп қабылдай бастады. Ерихонда Захай деген бір салық жинаушы бар еді. Бойы тапал болғандықтан Исаны дұрыстап көру үшін ол жол бойындағы бір ағаштың басына шығып алды. Тестаментсіз Захай. Бүгін сенің үйіңде қонақ болуым керек. Менің бе? Бұның үйіне кім барушы? Захай Исаны қайдан танисыз? Байлығымның тең жарсын жарларға таратып берем. Ал біреудің ақсын, жеген болсам, оған төрт есе артық қып, қазір қайтарамын. Сенейін бе, сенмейін бе? Мына салық алушы жиған мүлкін шынымен таратып беріп жатыр ма? Кісі сенбейтін нәрсе. Бүгін осы іші құтқарылды. Бұл адам да Ыбрайым атаның ұрпағы ғой. Мен адасқандарды іздеп құтқаруға көктен келдім. Тыңдап алыңдар. Біз Иерусалимге өрлеп барамыз. Сонда пайғамбарлардың мен туралы алдын ала айтқандары іске асады. Мені басқұлттың адамдарына ұстап береді. Олар мазақтап, бетіме түкіріп қорлап, қамшымен сабайды. Ақырында өлтіреді. Бірақ үшінші күні қайта тірілемін. Адамзаттың күнәсі үшін мерт болатынын біле тұра Иса Иерусалимге сапар шекті. Бүкіл жол бойында жұрт оны зор қуанышпен жапырлай қарсы алды. Оны өзіміздің құтқарушы патшамыз деп атады. Thank you.
ustaz, şagirdleriniz şulamandır deb aytçı. Şunun aytam eger olar onu demese, tipti tastar aygay salar et. Yesendip dileyimin, mertebeniz ölse versin, aman bolunuz. Сөйтіп Иса Иерусалимге жақындап келді. Қаланы көрген сәтте ол қайғыланып жылап жіберді. Тым болмаса, өзіңді құтқаратынын білсең етті, бірақ ұныққан жоқсың ау. Басыңа қиын қыстау күн туады. Жау айналаңа бекініс құрып қоршап, жан жақтан қыспақтап, мына дуалдардың ішінде сені қиратады. Тұрғындарыңда қырып тасыңа дейін күл талқанын шығарады. Себебі Құдайдың сені құтқарғысы келген кезін ұқпадың. Бұл күндері Иерусалимдегі қасиетті ғибадатхана Құдайға мінәжат ететін орыннан көрі алып-сатар саудагерлердің базарына көбірек ұқсайтын. Халықтың Исаны патша деп жариялауына байланысты жоғары әкімдер мен дінбасылар арасында оған қарсы ымыраластық күшейе түсті. Менің байқауымша жұрттың көбі оны патша деп есептейді. Патша дейді. Қайыршы ұрығарлардың патшасы де. Мұндайлардың талайын көргенбіз. Келеді, кетеді, дәурен өткен соң ұмытылады. Қателесіп отырсыз. Оны қолдаушылар көбейіп барады. Бәрі оған сенеді. Патша деп құлды құрады. Ескертті деген осы. Егер қазірден бастап тәртіп бұзу тоқтатылмайтын болса, өзіңіз жауап бересіз. Қаңғы басқа бүйтіп, басындыра беруге болмайды. Иса 200-ді діндарлар мен олардың жалған ілімін не құрлым аяусыз әшкерелеген сайын оны қолдайтындар сол құрлым көбейе берді. Бірақ бұл дұшпандардың оған деген өшпенділігін арттыра түсті. Бір күні Иса ғибадатханада бір бейшара жесір әйелдің 2 мыс теңгені Құдайға садақа деп беріп тұрғанын көрді. Аздан болса қабыл ал. Бұдан артықты қимайсың ба? Шын айтамын. Мына бейшара жесір бәрінен де көп берді. Басқалар да көздерінен артылғанын ғана садақа етсе, бұл әйел жарлы бола тұра. Күнелтетін нәрсесінің бәрін берді. Жауап берші. Осылай айтуға қандай қақың бар? Кім саған рұқсат берді? Сауалға жауап беріңіз. Жақияға шомылдыру рәсімін әмір еткен Құдай ма, адам ба? Не деп айтамыз? Құдайдың әмірі деп айтсақ, онда неге Жақияға сенбедіңдер дейді? Егер адамның әмірі десек, мына халық бізді таспен ұрып өлтіреді. Өйткені олар Жақияны пайғамбар деп есептейді. Кімнің әмірімен шомылдырғанын білмейміз. Онда кімнің әмірімен бұлай істегенімді мен де айтпаймын.
Bir adam yüzüm bağına oturazıptı da, onu jalga veripti. Özü uzak vakit baska jaka ketipti. Yüzünde gözü bölüm cinayetin kesti ayağında, özüne tiyestiliyorsun alı uşun, bağına bir kızım ekşisin cümsaydı. Jalgalganlar onu soğup, kır kol kaytarıp jübered. Ol ekinsin cümsaydı. Alayda bağbandar ondurup soğup, oylarına gelgen istep, maskaralap aydap şıkat. Ol üçüncü kızmetçisin cümsaydı. Cüzümüşler onu da jarakatta kuğup jübered. Sonda cüzümdüktün iyesi iştey, yenini isteyin. Süyüktü olumdı jübereyin. Onu görüp, yolar deydi. Bırak bağbandar olunun kelejatkanın körüsümen, ol murager koy. Öltürsek barlık murağa bizi yapıp kalamız deydi. Әңгімеңді de жалғастыра бер. Олар ұлды бақтан қуып шығып, өлтіреді. Сонда иесі әлгі опасыздарға не істемек? Ол келіп көздерін құртып, жүзімдігін басқаларға манаттайды. Забурда былай делінген. Құрылысшылар жарамсыз деп бас тартқан тас, үйдің басты ірге тасына айналды. Әлгі тасқа құлаған әркім быт-шыт болады. Al sol tas kimnin üstüne kulasa, sonu janışıp jibered. Ustaz, bunun bärin şuna aytıp durganıñdı bilemiz. Adamdardıñ bet jüzine karamay, arasında da, jırttı Kudaydıñ jolına üyretesin. Aytşı, dinsiz Rim patşasına salık tölüğümüz Kudaydıñ zañına kayşı gelmey mi? Abay bal kojam, aldap karmakka tüsürmekşi. Bir kümüs denge beriñiz. Мұнда кімнің суреті мен аты бар? Римдегі патшанікі! Олай болса, патшаға тиісіне патшаға, Құдайға тиісіне Құдайға беріңдер. Енді не деп жауап бересің? Құтқарылу мейрамы таяп қалған еді. İsa meyramasın dayındaudı Peter men Johan'ga tapsırdı. Мен азап шегер алдында мына құтқарылу мейрамының асын сендермен бірге жеуді аңсап едім. Құдай патшалығында құтқарылу толықтай жүзеге асқанша мен осы асты бұдан былай ішпеймін. Құдіреті күшті Құдай әлемнің иесі, ризық етсін деп бізге жүзім шырынын бердің. Мынаны алып өзара бөлісіңдер. Өйткені сендерге айтамын, Құдай патшалығы орнағанша мен жүзім шырынынан ішпеймін. Мейірім шапағаты шексіз жаратқан ие, ризығымыз үшін сен бізге астық бердің. Бұл сендер үшін беріліп жатқан денем. Мені естеріңе түсіру үшін осылай істеңдер. Мына тостаған сендер үшін төгіліп жатқан қаныммен бекітілген жаңа келісім. Al meni öz qolmen ustap biretin opasız menimen birge dastarkan basında otur. Kökten gelgen men Kuday aldın ala belgilegen jolmen jüren birek opasızdık etken kasretke qalat. Ne aytıp tur? Ne aytıp tur? Eşkim olay istey almaydı. Opasızdın atın ayt koşan.
Aralarında ülkenlerin kişi değil. Başların kısmetçi değil olsun. Kaysının yolu ülken. Dastarhan'da oturganın mı? Elde oğan kısmeti düşünün be. Erine dastarhan'da oturganın. Al men aralarında kısmeti düşüp ettimin. Kıyındıkka yolukkan gezlerinde menimen birge bolgan sendersindir. Akemnin meni tagayındaganınday, men de senderdi biylik jürgüzüge tagayındaymın. Сөйтіп менің патшалығымда дастарханнан ішіп жеп, тақтарыңда отырып Исраилдің 12 руын билейтін боласыңдар. Демек арамызда опасыз жоқ қой. Петр, Петр, сақ бол. Бидайды желпіп қауызынан ажыратқанындай, шайтан сендерді сыннан өткізіп сенімділерді опасыздардан ажыратпақ. Бірақ мен сенімің таусылмасын деп Құдайға сыйындым. Ал сен оның жолына қайтып түскенсің, бауырластарыңның сенімінді қайт. О, қожам, мен сені мен түрмеге де өлімге де баруға қазірмін. Саған айтам, Петр, таңға тез шақырғанша мені танымаймын деп үш рет менен танасың. Бәріңді қапшықсыз дорбасы жолға жібергенінде сендерге не жетіспеді? Бәрі де жетті. Ал енді кімнің дорбасы мен қапшығы болса, оларды ала жүрсін. Кімнің семсері жоқ болса, шапанын сатып семсер алсын. Пайғамбардың ол қылмыстыға саналды деп алдын ала айтқаны да, мен туралы жазылғанның бәрі де іске асуға тиіс. Міне, екі қанжар бар, қожам. Жетер енді. Бұл кезде халық басшылары кеңес құрып Исаны құртудың айлалы жолын қарастырып отырды. Ал Исаның 12 шәкіртінің бір Яхуда Искариоттың жүрегіне шайтан кірді. Ол Исаны ұстап беру мақсатында дінбасылармен сөйлесіп сөз байласты. Иса Иерусалимнен шығып тәңірге сыйыну үшін Зәйтүн тауының беткейіндегі бір баққа барды. Теріс жолға түспеу үшін Құдайға сыйыныңдар. Яхуда Искариот 30 күміс теңгеге бола сатылып ұстазына опасыздық жасады. Ал Иса адамзаттың күнәсін өз мойнына алып жанын құрбан қылатын кездің таяп қалғанын сезіп Тәңірге сыйынып тұрды. Әке, егер сен қаласаң осы азапқа толы тостағанды, менен арашалап ала көр. Бірақ менің емес, сенің еркің болсын. Сонда көктен бір періште келіп Исаға күш берді. Оның тері қанның тамшысына ұқсап жерге тамып жатты. Неге ұйықтап жатырсыңдар? Тұрыңдар. Теріс жолға түспеу үшін сыйыныңдар. Яхуда,
Бетінен сүйіп тұрып ақмаған опасыздық жасайсың ба? Қожам, қанжарымен шауып тастайық. Тез мұраны тұтқындаңдар. Тұтқындаңдар. Мынау ғажап қой. Тарақшын ұстайтындай семсермен сойыл алып келдіңдер ме? Күн сайын ғибадатханада бірге болғанда маған қарсы қол көтермедіңдер. Ал қазір орайларын келіп, қара түнек билік жүргізіп жатыр. Тұтқындаңдар. Жақсылап күзетіңдер. Әскерлер Исаны сарайдың ауласына айдап әкеп, топ алдында мазақ қылып қорлауға кірісті. Міне, патшаның шапанының сиқы. Алдымызда не болатынын болжамдап бер. Бізді күнде адам құтқарасың ба? Мәртебелі тақсыр, қалай құтқарасың, а? Ей! Міне, мынау да Исаның жанында жүрген. Жеңгей, оны танымаймын ғой. Оларды бірге көрген. Біз сенің қолыңбыз, әміршім. Біреуге кіріптер боп жалқан қаққан қалай болады екен? Сен де солардың бірісің. Жоқ, мен емеспін. Арасында да бұл Исаның артынан еріп жүрген. Өзі де Галилеялық қой. Ей, кетші! Не деп тұрсың? Не айтып тұрғаныңды түсінбеймін. Иса бұрылып Петрге қарады. Сол кезде Петр Исаның таңға әтеш шақырғанша мені танымаймын деп үш рет менен танасың деген сөзін есін алды. Жаратушы еміз, саған жалбарнамыз, құдіреті күшті тәңіріміз, рахмете көр, рахмете көр. Тәңіріміз, уағызыңды жоққа шығарғанда да біздің аталарымызға рахымың түсіп кешірім еткенсің. Еміз, тіпті ашуыза кернегенде де оларға завал жіберген жоғы. Адамзатқа деген сүйіспеншілігің мен өз өсиетіне адалдығыңның арқасында оларға аяушылық етіп ең. Айт, кім сен соқты? Пайғамбар болсаң, қазір кім соғатын айтшы. Тоқтатыңдар. Тоқтат дейім. Кеңеске алып жүріңдер. Жүр. Халықтың бастықтары мен дін басыларының кеңесі Исадан сұрақ алу үшін жиналған еді. Шыныңды айтшы, құтқарушы Мәсіхсің бе? Мен айтсам да, бәрібір сенбейсіңдер.
Сендерге сұрақ қойсам да бәрібір жауап бермейсіңдер. Тағайындалған билеуші қазірден бастап Құдайдың оң жағында отыратын болады. Онда сен Құдайдың ұлысың ба? Сол екенінді өзің айтып тұрсың. Құдай деген оның қандай хақысы бар? Құдай деген оның қандай хақысы бар? Рас па айтып тұрғаны? Айтып тұрған сөзің қараш бұны. Нәлі. Оның жаңа не дегенін осы тұрған бәріміз де естідік. Біз бұны әмірші Пилатқа алып барамыз. Дұрыс айтады. Апарыңдар. Тездетіп алып барыңдар. Сақтау керек. Алып кетіңдер тездетіп. Болыңдар, болыңдар. Жүр. Сонымен Исаны Понтий Пилаттың алдына алып келді. Ол Рим империясының ең қанқұйлы қатыгез әміршілерінің бірі болып, мыңдаған адамды айықшы ағашқа керіп өлтірткен еді. Ия, таң атпай мазамды алатындай не боп қалды сонша? Жұртты азғырып жүрген зұлымды алып келдік. Гиведов қаны базарында халықтың арасында бүлік туғын. Қандай жаза бұйырасыз? Үкімін шығарыңыз. Бұл кісіні жазаға тартатын ешқандай негіз көрмей тұрмын. Күнәсі толып жатыр. Жұртты үкіметке салық төлемеңдер деп азғырып, өзін құтқарушы патша Мәсіхпін дейді. Патша? Сен Юдеяның патшасысың ба? Өзің айтып тұрсың. Галилеяда бүлігін бастаған соң енді мұнда келді. Галилеяда? Бұл галилеялық беді. Ендіше бұл іспен Йорд патша айналысын. Ол қазір Иерусалимде тұрып жатыр емес пе? Соған апарыңдар. Соны мен өзіңді кіммін деп атадың? Ана шәкіртім деп ертіп жүргендерің кім? Жұрт сені кісі таңғаларлық небір кереметтерді жасайды дейді. Маған көрсетші. Мәртебелі тақсыр. Мынау жұрттың миын улап шататырып жүр. Өзін патшамын деп жариялады. Мынау патша ма? Мәртебелі тақсыр. Жақсап сыбағасын беріңдер. Пилатқа қайтарыңдар. Бұл соның билігіне қарасты өлкі. Мына кісі өлім жазасына кесетіндей қылмыс жасаған жоқ. Бұны тек жақсылап сабап қоя берейік. Мейрам құрметін орай кешірім қып бір тұтқынды зынданнан босатуыңыз керек. Ендіше Бараббаны босатты. Бараббаны. Мынаның көзін құртыңыз. Бараббаны босатып беріңіз. А
Ağaçka ker onu. Aşağı aşka ger. Şekilim sana da. Sen, yeke oğun sabandır. Алып жүріңдер. Ашу кернеген қалың тобыр айқайлап Исаны айғы шағашқа шегелеп тастауды талап етті. Ақыры Пилат Исаны өлім жазасына кесуге келісті. Дінбасылардың өтінішіне көнді де, кісі өлтірген үшін зынданға қамалған тонаушы Барабаны босатып жіберуге жарлық етті. Ал Исаны айғы шағашқа кері өлтіруге бұйрық берді. Шегініңдер, тараңдар, ентелеме жол беріңдер. Кетіңдер. Лай тұр, қайда барасың? Кет, лай жабыспай. Қайда деймін ау. Жүр деймін шылдан. Кет, дейм. Тұр бұлай. Дүрігел! Дүрігел! Әй! Сенің атың кім еді? Еренелік Шимон мұн. Жүр бұлай. Кез арқаны. Қане? Алып жүр. Артыңнан шоқтау айтып жылаймысың? Іш қожам, мынаны іш. Іш қожам. Иерусалимнің әйелдері, мен үшін жыламаңдар. Өздеріңнен балаларың үшін жыландар. Себебі жасыл ағашқа осылай істелсе, онда қураған ағаш не болмақ? Құдайым жар болсын өзіңе. Сен үшін дұға етеміз. Қане, қай тұршыға болыңдар, болыңдар, болыңдар! Бас дедіп қой аяғыңды. Шылдан батыңдар! Бас аяғыңды! Деп қиынбасаңдаршы! Бол тез! Шылдан жүріңдер! Тез!
алыңдар. Әке оларды кешір. Не істегендерін білмейді. Басқаларды құтқарып та, енді өзің құтқарып көрсін. Құтқарушы болсаң, өзіңді құтқар. Ай кыстан секіріп түсіп кет. Көп қажаптарыңның бірін көрсетші қане. Елі кітапты алдын ала болжап айтылғандай, Иса екі қарақшының ортасында айқышқа керілді. Сөйтіп жүздеген жылдар бұрын пайғамбарлар айтқан болжам дәлме дәл іске асты. Болжай киім емес, қасиетті киім. Айқыш ағаштың жоғары жағына бұл иудейлердің патшасы деген жазуы бар тақтай қағып қойды. Иудейлердің патшасы болсаң, өзіңді құтқар. Құтқарушым, сенсің бе? Өзіңді де, бізді де құтқар. Құдайдан қорықсаң нетті. Еш қиянат жасап жамандық істемесе де, сендей жазаланып отыр. Мені есің алдыйса,
Sen patşa bop kelgende. Şın aytamın. Bugün ak jumakka barasın. Meni men. Дәл түс мезгілі болатын, кенет күн тұтылып, бүтін жерді 3 сағат бойы қара түнек басып тұрып алды. Қанадағы киелі үйдің пердесі ортасынан қақ айырылып екіге бөлінді. Қолыңа тапсырамын. Бұл оқиғаны көзімен көріп таң тамаша болған жүзбасы Құдайды мадақтай бастады. О жаратқан ием, мейірімді бол. Бұл шынымен әділ адам екен. Ариматиялық Жүсіп деген ақ бейілді бір кісі әмірші Пилатқа барып, діни демалыс күні басталмастан бұрын Исаның сүйегін жерлеуге рұқсат алды. Өзі дін басылары кеңесінің мүшесі болғанмен, Исаға қарсы қастандық әрекетіне қатыспаған еді. Кешіре көріңіз. Біз де қожамыздың сүйегін шығарып салуға келіп едік. Жарайды. Тездетейік. Кеш түсіп бара жатыр ғой. Келесі жексенбі күні таң атқанда бір топ әйел өздері дайындаған қош иісті заттарын алып мазарға келді. Олар жақындап келсе, қабірдің кіреберісін жауып алған зор тас орнынан домалатып алып тасталған. Әйелдер ішке кіріп еді, бірақ Исаның денесі қабірде жоқ болып шықты. Тіріні өлгендердің арасынан неге іздейсіңдер? Ол мұнда жоқ, тіріліп кетті. Оның Галилеяда жүрген кезінде айтқан сөзін естеріңе түсіріңдер. Көктен келген билеушіні күнәһарларға ұстап беріп айғышқа шегілей. Ал үшінші күні ол қайта тіріледі.
ойлап едік. Құжамыздың жатқан сүйегі жоқ. Ой, жоқ дейді, сүйегі жоқ дейсің бе? Сонда күнде жарқыраған екі періште кеп, қасымызда тұрып былай деді. Тіріні өлгендердің арасынан неге іздейсіңдер деді. Шын айтам. Бізге сеніңдер. Сеніңдерші. Көзімізбен көрдік оларды. Өздеріңді барып қараңдар. Қабірдің іші бос тұр. Қожамыз содан шығып кеткен. Петер, сен бізге сен. İsa Emmaus қаласына бара жатқан екі шәкіртіне көрінді. Аң-таң болған олар жүгіріп достарына қайтып келді. Емішім метрілепті. Петр оны өз көзімен көрді. Жол жөнекей бірге келсек те, біз оны танымадық. Нан үзген кезде ғана бірден таныдық. Эммуста, онда неге бар екен ол? Сендерге амандық болсын. Niye kabırcıksınlar? Niye beni göçü bayanıp tırsınlar? Koluma, ayağıma karanlar. Sonda mene kendime gözlerin cetet. Mene kolumdan tutanlar. Mana menen görüp durganlarımday her vakta yetpensi yok olmaydı. Sendermen birge turgan kezinde aldın ala aytkanım mene osu. Tauratta, paygambarlar jazbalarında jane zaburda men turalı jazılganın bär de orındaluğa tiyiset. Onda bulay delingen koy. Mesih azap şegip ölüp, üçüncü günü kayta tirilüge tiyis. Menin atımdan Yerusalemden basta barlık ulttarga izgi habarda jaryalau kerek. Teris joldan kaydıp künadan arıltat. Sender soğan kuva bolasıñdar. Мен әкем уәде еткен киелі рух сендерге жіберемін. Киелі рух қонып, күш қуат бергенше осы қалада тұрыңдар. Сендерге амандық болсын. Маған көктің де жердің де бүкіл билігі берілді. Сондықтан барлық ұлттарға барып, оларды маған шәкірт етіп, әкенің, ұлының және киелі рухтың атынан шомылдыру рәсімінен өткізіңдер. Менің сендерге айтқан өсиеттерімнің бәрін орындауға үйретіңдер. Естеріңде болсын. Мен бұл дүниенің ақырына дейін әр күні сендермен бірге боламын. Аумин. Енді фильмнің соңғы бөлімін көруге шақырамыз. Исаның мәйіті қойылған мазар бос тұр. Айықшыға шегіреніп өлгеннен кейін үш күн өткенде Иса өлімнен қайта тірілді. Ол тірі. Исаның өмірі одан алынған жоқ. Керісінше. Ол өзі былай деген еді. Жанымды ешкіменен тартып алмайды. Оны өз еркімен қиямын. Қиятында қайтып алатында билігім бар. İsa ғаламат батылдык бен әрі даналык бен тәлім етті. Ол адамзат тарихындағы ең ұлы да күшті әсер етуші болып қала да береді. Өткен ғасырлардағы өргөкірек патшалар мен әміршілер, танымал ғалымдар, пәлсапашылар мен дін басылары өмірге келді де кетті. Ал İsa Мәсіх әлі күнге тірі.
Ол сондай ақ бұрын соңды өмір сүргендердің арасындағы теңдесі жоқ бірден бір ерекше тұлға. Оның дүниеге келуі адам баласынан өзгеше. Ол Мәриям есімді таза қыз арқылы Құдайдың рухы жасаған кереметпен дүниеге келді. İsa'nın ömrü de ерекше болды. Ол ешбір заманда ешкімнің қолынан келмейтін ұлы кереметтер жасады. İsa еш күнәсіз таза өмір сүрген бірден бір жалғыз тұлға. Оның тәлімі де ерекше. İsa өзіне сеніп мойын сұнған адамдардың бәріне сүйіспеншілік, кешірім және жаңа мәңгілік өмір сыйлайды. Оның ізгі хабары тамыр алған қай жерде болмасын, жанұялар мен көпшілік қауымның жаңа үміті мен берік татулығы орнап келеді. İsa'nın өлімі де теңдесі жоқ ерекшелік. 2000 жыл бұрын жаратқан ие оны бүкіл адамзаттың күнәсі үшін құрбан болуға жіберді. Ол біз үшін де жанын қиды. İsa'nın қайта тірілуі де таңғаларлық. Ол өлгеннен кейінгі үшінші күні тарихта болып көрінмеген ғаламат оқиға болды. İsa өлімнен қайта тірілді. İsa'nың дүниеге келуі, бүкіл өмірі өлімімен қайта тірілуі, мұның бәрі оның өзі туралы айтқандай адамзатты құтқаруға келген Құдай ұлы екенін дәлелдейді. Алайда оның бізге деген сүйіспеншілігінен құрала қан қаламыз. Өйткені күнәларымыз бізді Құдайдан алшақтатады. Киелі кітапта былай делінген: бәрі де күнә жасап мәңгілік жазаға лайық, күнәларымыз бізді Құдайдан ажыратып арамызда жік тоғызады. Ал İsa астарлап былай дейді: жол, шындық және шынайы өмір менмін. Мен арқылы болмаса ешкім де әкеге бара алмайды. Құдайдың кешірімі мен жаңа өміріне ие болу үшін біз İsa'ға сенуге тиіспіз. Ол Құдай жіберген құрбандық болып күнәлеріміздің айыбын төледі. Енді оның сөзіне мойын сұнып өмірімізді басқаруына ерік білдіруіміз қажет. Сонда İsa киелі рухын жіберіп бізге жанұямызбен ел ішінде адал өмір сүруге мүмкіндік береді. İsa осыны астарлап былай деді: міне, мен есік алдына келіп қағып тұрмын. Егер кейбіреуің дауысын естіп есік ашса, мен оның жан дүниесіне енемін. Теріс жолдан қайтып Құдай жолымен жүргін келсе, İsa'nың күнәлеріңнен құнын өтеп өлгеніне сен. Сонда Құдай жаңа әділ өмір сыйлайды. Киелі кітапта былай жазылған: İsa'nı ием деп мойындасаң, Құдайдың оны өлімнен қайта тірілткеніне шын жүректен сенсең, құтқарыласың. Құдайға былай сыйынуыңа болады: жаратқан ием, қасиетті Құдай, сенің етіңе қарсы өмір сүріп келдім. İsa'nı құрбандыққа қиғаныңа рахмет. Басқа ештеңе мені жасаған күнәларымнан тазартпайды. Ием İsa, мен үшін де құрбан болғаныңа сенемін. Киелі кітапта уәде еткеніңдей, енді өзіңмен мәңгі байланыста бола аламын. Игеріңе сай өмір сүруіме көмектесе көр. Аумин. Егер қазірден бастап Құдай жолымен жүргің келсе, оған былай деуіңе болады: жаратқан ием, қасиетті Құдай, сенің еркіңе қарсы өмір сүріп келдім. İsa'nı құрбандыққа қиғаныңа рахмет. Басқа ештеңе мені жасаған күнәларымнан тазартпайды. Ием İsa, мен үшін де құрбан болғаныңа сенемін. Киелі кітапта уәде еткеніңдей, енді өзіңмен мәңгі байланыста бола аламын. Игі еркіңе сай өмір сүруіме көмектесе көр. Аумин. Шын жүректен сеніміңді İsa'ға артқан соң күнәдәріңнің кешірілгеніне сенуіңе болады. Бұдан былай мәңгі Құдай мен тығыз байланыста бола аласың. Ізгі бағушының өз қойларын қамқорлағанында İsa да ізбасарларының қамын жейді. Ол былай деді: мен барлығын жақсы білемін, олар маған еріп жүреді. Соларға мәңгілік өмір беремін. Ешкім оларды менің қолымнан тартып алмайды. Иемізбен тығыз байланыста болу үшін оған күн сайын сыйынып, оның сүйіспеншілігі мен қамқорлығы туралы киелі кітаптан оқи бер.
Басқада сенушілермен байланысып, татулық пен жан тыныштығы туралы осы ізгі хабар жайында жақындарың мен өзге адамдармен де бөліс. Исаның мына керемет уәдесін жадыңнан шығарма. Естеріңде болсын, мен әрдайым дүниенің ақырына дейін сендермен бірге боламын.